Донецкин меркези дерман ханасында сауырлы болмалы. Кәбір дерманларын бағасы 2-я 3-есі оқырланды. Шол бұрақты да шәкәрін дерман ханаларының ярысы япық. Донецкин сепаратистлер тарапынан елі салынмағындан соң Украинаның ғалын бөлігінен кетірілген дерманларын үпчіншілігі кетіліпті. Парақытшылық дөрінде кімөтшверің діңі 20% шуын күн ел етерлі. Кое-чего отказываю, ну и кое-что дети помогают. Цены возросли реально в несколько раз и... на те доходы, которые есть, в общем-то, это нереально покупать дети лекарства. Это сейчас, знаете, все живущие, у кого какая копейка была сбережена, потому что получив пенсию, уже ничего купить будет невозможно. Бу хөкүмәт күчләрнең кечен томысты козгылыңчыларын элинен басып алган эсасы шәһәре Северодонецктәге кеселхана. Хәзер бу ярэ сепаратистларның гөзәкчелегендәге киңешлекләрдән һәм адамлар көмәк көзләп киләрләр. Оларын бері Владимир рак кеселі себәплі химики терапияны алма үчін Луганскдан келді. Оның яшыян ерінде бұ бежерішінде алып болмайар. Автобусом ету, дорогисы закрыты. Попал положение такое же. Ни денег особо. Взял еще на курс химии. Лекарство остался без денег. Владимир үчін коридорды ер тапылды. Украин тарапында һәм сагылу саклаеш хезмәтләрендә серишты yetmezчилеге дуйлар. Кетелханалар зурдан күн көрәр. Кәбер кетелханаларын матди үчүнчүлүгүнүн 50% инсан первер көмөгүнө даяныр. Бу жерде шифагат уялары хасталар үчүн үйлөрүнөн азык кетирерлер. Кто-то принесет картошки, кто-то принесет какие-то продукты, какие-то там помощь какую-то. И он находится в онкоотделении в коридоре, потому что у нас мест не было. Мы выделили ему постельное, помогаем, то, с чем может. Автобуслар бу жерден Луганска, мындан бейлак катнамайарлар. Владимир Дерур бежерге алган соң үйүнө Орсидин үстүнөн кетмели болор. Бу кымбат саякатчылык. Хәзер ул машаласынан үзүңөлүктү алыяр. Эманияхилде болсо ул бежерге алыяр. Украинанын саглыгы саклайыш пуудагы парахатчылык дөөрүндө да өөрлүктү дәлди. Урушуң тээсири ягдайы хасым агырлаштырды.